Бүгінгі видеода мен Free Fire'дың қалай шыққанын және де ол қалай танымал болғаны жайлы айтатын боламын. Ал сен видеоны көрмес бұрын лайк пен комментарияны көбейтіп кет. Free Fire толық атауы Garena Free Fire. Мобильді ойындар әлеміндегі нағыз феномен. Оның тарихы шарықтау мен үлкен бәсекелестікке толы. Басталуы 2017 жылы Free Fire'дың негізін қалаған сингапурлық Garena компаниясы ойын 2017 жылдың соңында PUBG сияқты Battle Royale жанры енді танымал болып жатқанда шықты. Олардың басты стратегиясы PUBG сияқты ауыр графиканы емес, кез келген әлсіз смартфонда еркін жұмыс істейтін жеңіл ойынды ұсынды. Оның ең алғашқы бета нұсқасы 2017 жылдың қыркүйегінде Вьетнамда сынақтан өтіп, желтоқсанда ресми түрде әлемге тарады. Бір күні Garena Free Fire'дың, яғни компанияның рекордтары басталды. Яғни 2021 жылдың ойынның бір күндік белсенді ойыншылар саны 150 миллионнан асады. Коллаборациялар Криштиану Роналдо, BTS тобы, Қағаз үйі деген сияқты сериалдарымен бірлескен жобалар ойынның беделін көкке көтерді. Free Fire одан сайын күшіне енген сайын киберспорт, яғни дүниежүзілік чемпионаттар миллиондаған көрермен жинап танымалдылығы жағынан алдыңғы қатарға шықты. Екінші, құлдырау себептері, яғни бұрында актив қалай болды және де қазіргі актив неге азая түсті деген сұраққа жауап кетсек, яғни қазір бізде pay to win жүйесі ақша шешеді. Яғни ойыншылардың көбіне ұнамайтыны ойынға ақша салғандардың донат артықшылығы. Яғни донат одан сайын ақшасы өсе түсіп, оларда қарулардың скиндері тек сыртқы көрініс емес күшін damage rate of fire арттырады. Бұл қарапайым ойыншылар арасында әділетсіздік тудырды. Екіншіден, Үндістандағы тыйым 2022 жыл Free Fire үшін ең үлкен соққы Үндістан нарығынан айырылу болды. Яғни Үндістан үкіметі қауіпсіздік мақсатында ойынға тыйым салды. Бұл миллиондаған белсенді аудитория мен табыстың жоғалуына әкелді. Бәсекелестік және ескіру. PUBG Mobile мен Call of Duty Mobile графикасын жақсартып, орта деңгейлі телефондарға қолжетімді болды. Жаңа шыққан Warzone Mobile сияқты ойындар Free Fire'дың мультяшный графикасынан жалыққан жастарды өзіне тартты. Ал келесіне айта кетсек, бұл бізде читерлер мен боттар. Ойын ішінде бағдарламаны бұзып кіретіндердің читерс көбеюі және матчтарда нақты адамдардың орнына боттардың жиі кездесуі қызығушылықты төмендетті. Ал енді Free Fire'дың партнерлық бағдарламасы партнер программ бұл ойынның осыншалықты тез танымал болуының басты құпияларының бірі. Garena бұл жүйені контент жасаушылары, яғни блогерлерді өздеріне байлап қою және тегін жарнама жасату үшін өте шебер пайдаланды. Free Fire'ның партнерстводағы адамдардың, яғни блогерлердің басты шарттары V белгісі, яғни V or verified деген белгі. Бұл кез келген Free Fire ойыншысының арманы. Партнерлік бағдарламаға өткен блогерлердің профиліне алтын түсті V таңбасы беріледі. Бұл ойын ішіндегі ерекше мәртебе мен беделдің белгісі. Екінші, партнерлер қандай жеңілдіктер алады? Garena өз партнерлерін еркелетеді десек те болады. Оларға берілетін мүмкіндіктер: алмаздар мен ваучерлер, ойын ішіндегі валютаны алмаздарды ай сайын тегін төлеп тұрады. Жаңа заттар, ойынға жаңа скин, қару немесе кейіпкер шықпай тұрып, партнерлар оны тегін алып алады. Ал енді айта кетсек, партнер болу үшін талаптар бағдарламаға кіру оңай емес, яғни ол енді мен де арманым десек те болады. Енді жақында мен де кірем деген ойдамын. Сондықтан осы видеоға көп актив жинап кетейік және де бүгінгі видео өз мәресіне келіп жетті. Сау саламат болыңыздар.